Баршаңызға сәлем, құрметті көрермендер, арнама қош келдіңіздер. Бүгін мен сіздерге өте дәмді шығатын, құрамы бар жоғы 2 ақ заттан тұратын, дастарханның көркін келтіретін куриный рулеттің рецептісімен бөлісетін боламын. Міндетті түрде жасап көруге кеңес беремін. Ал енді дайындау барысына көшейік. Достар, видеоны аяғына дейін қарамастан бұрын менің каналыма тіркеліп, лайк басып, қолдап жіберулеріңізді сұраймын. Тауықтан рулетті дайындау үшін бізге тауықтың еті қажет. Толықтай рецепті төменде описанияға қалдыра кетемін. Енді алдын ала жуылған филені ет тартқыштан өтетіндей мөлшерде кесіп алдық. Мінекей ет тартқыштан өткізіп фаршымызды жасап аламыз. Бізге енді сарымсақ қажет болады. Сарымсақтың 2-3 басын тазалап алып, чесноковый жиналкадан өткізіп фаршқа қосамыз. Тұз және қара бұрышты қалауларыңызға қарай қоссаңыздар болады. Не болмаса өзге де дәмдеуіштерді қаласаңыздар, паприка немесе қандай дәмдеуіштер қаласаңыздар, сондай дәмдеуіштерді қосып жіберсеңіздер де болады. Енді біз алдын ала пісіріп болған жұмыртқаны майдалап турап аламыз. Бізге кинза қажет болады. Біздің отбасымыз өте кинзаны қатты жақсы көреді. Сіздер егер кинзаны ұнатпасаңыздар, басқа да көкшепті қоссаңыздар болады. Не болмаса көкшепті мүлдем қоспасаңыздар да болады. Енді тақтайшаның үстіне пищевая пленканы төсеп алып, оның үстіне фаршымызды бір келке етіп жайып шығамыз. Оның үстіне куркуманы себеміз. Куркума бізге өте әдемі сары түсті береді. Ал енді куркумадан кейін алдын ала турап қойған жұмыртқамызды бір келке етіп мінекей салып шығамыз. Енді жұмыртқаның үстіне алдын ала турап қойған бізде кинзамызды, мінекей көкшөбімізді бір келке етіп осылай жайып салып шығамыз. Кинзаның орнына басқа да көкшөктерді қолдансаңыздар болады. Енді қарап отырсаңыздар, бір жағынан жәймендеп пленканы көтере отырып, осылай орап рулет жасаймыз. Енді мінекей тығыздау қылып қолымызбен тексеріп тартып аламыз. Пленкамен бірнеше қабат бетіп өзіңізге қарай тартқан кезде рулетіміз тығыз болып шығады. Тауық рулетін мантоваркада пісіретін боламыз. Қазандағы суымыз қайнап жатыр, дайын, яғни алдын ала біз дайындап қойдық қайнатып. Енді мантоварканың табақшасына салып, рулетімізді 45 минутта пісіріп аламыз. Сәбізден және шпинаттан рулет дайындаудың сілтемесін қалдырып кетемін. Ассорти қылып жасасаңыздар да болады. Мінекей тауықтан жасаған рулетіміз де дайын болды. Жасалу жолы оп-оңай, жұмсақ шығатын, өте дәмді шығатын, дастарханның көркін беретін тауықтан рулетті жасап көруге кеңес беремін. Салмасына біз жұмыртқа мен кинзаны қолдандық. Салмасына басқа да сіздер өздеріңіздің қалауларыңызға қарай, мысалы кептірілген жемістерді қосып, не болмаса жұмыртқа мен басқа да өзге де қызыл бұрыш, сәбіз қосып жасауларыңызға болады. Фаршпен үккіштен өткізілген сәбіздің өзін ғана, екеуінен ғана жасасаңыздар да өте дәмді шығады. Ал енді достар, видео ұнаса, арнама тіркеліп, лайк басып, қоңырау батырмасын басып, өздеріңіздің достарыңызбен бөлісіп кетуді ұмытпаңыздар. Сіздерден қолдау күтемін. Сіздермен бүгін болған мен, Марал Есенова. Кездескенше сау саламат болыңыздар.